Қадірлі қонақтар, ағайын туыс, бауырлар, достар, тәй-тәй басқан ару қызымыздың тұсауы кесіліп, болашағына жол ашылғандай күй кешудеміз. Құтты болсын бұл қадамы баланың, ешқашан сүрінбесін, дұшпан көзіне ілінбесін, әрдайым күлімдесін дей отыра, сіздерді Айшаның 1 жасқа толуы мен тұсаукесер тойына арналған салтанатты дастарханымыздың қадірлі қонағы болуға шақырамыз. Қазан айының 23 жұлдызы күні Теміртау қаласы Жанар мейрамханасы сағат 13:00-де басталады. Той иелері әжесі Гүлжан, Дархан Нұрсипат, сіздерді асыға күтеміз. Әрдайым өмір жолыңда ашық етсін, жанымен сен деп әнімен тербеген ата-анаңа қуанышыңды көруді ғана оу нәсіп етсін.